12 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, эфирде Заң Кейзет хабарының кезекті саны. Біз бүгінгі хабарымызда құқық жүйесіндегі қазақ тілінің мәселелері жөнінде айтатын боламыз. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Ақтөбе қаласының нөмірі 3-ші сотының жетекші маманы Сұрағанова Айгерім Әмірбайқызы бүгін біздің студиямызда. Айгерім Әмірбайқызы, құқық жүйесіндегі қазақ тілінің мәселелерді және оларды шешу жолдары деген тақырыпты бастамас бұрын, айтып өтіңізші, жалпы қазіргі таңда құқық жүйесіндегі осы сот жүйесіндегі дүниелердің неше пайызы қазақ тілінде? Саламатсыздар ма? Жалпы осы қазіргі сот жүйесіндегі қазақ тілін қолдану бойынша нақты жауап беретін болсам, бірінші жарты жылдық бойынша бізге 3388 арыз түссе, оның 833-і ғана қазақ тілінде, қалған 2555-і орыс тілінде, яғни ресми тілімізде түскен болатын. Бұл яғни 100%-дің 32.6% қазақ тілінде түскен болып есептеледі. Жалпы Қазақстан Республикасының Конституциясының 7-ші бабына сәйкес мемлекеттік тілі ол қазақ тілі болып белгіленген болатын, ресми тіл ол орыс тілі. Сондықтан және Қазақстан Республикасының тіл туралы заңының 13-ші бабына сәйкес сот ісін жүргізудегі ең жаңағы алда бірінші орында болатын мемлекеттік тіліміз ол қазақ тілі. Алайда бізге басқа да өзге тілдерде арыздар түсіп жатады орыс тілінде. Егер арыз орыс тілінде түсетін болса, біз сол тілде оған іс жүргіземіз, сол тілде жауап береміз. Ал егер ең бірінші басты мақсатта бізде қазақ тілін бірінші орынға қоямыз. Бізден жағы сот жүйесіндегі басқа органдармен хат алмасулар болсын, немесе арыз шағымдарға біздің тарапымыздан бірінші болатын, ол біз қазақ тілін алға қоямыз, қазақ тілі арқылы жағы бастау алып, сол қазақ тілін ғана қолданатын боламыз біз. Айгерім Әмірбайқызы, мынаны айтыңызшы, сіз жаңа жоғарыда айтып қалдыңыз, егер арыз қазақ тілінде түсетін болса, біз міндетті түрде әрі қарай істі қазақ тілінде жүргіземіз. Орыс тілінде болса, орыс тілінде жүргіземіз. Көбінде үлгі қай тілде болады, көбі сол үлгі бойынша жазып арызды тапсыруы мүмкін. Мысалы, үлгі орыс тілінде сол бойынша арызды тапсырды, кейін процесс барысында тілді өзгертуге мүмкіндігі болады ма? Иә, әрине, ең бірінші бізге сотқа келгенде азаматтар келеді. Бізде ілініп тұрады қазақ тілінде және орыс тілінде екі тілде ілініп тұрады және бізде мамандарымыз бар ресепшінде отыратын. Сол кісілер айтады. Егер кейбір жағдайлар болады, халық өзі ыңғайлы немесе жай таңдай салып орыс тілінде жазып қояды, орыс тілін жетік меңгермесе де, ары қарай сот процесінің орыс тілінде болатын білмесе де, орыс тілінде арызды тапсырады бізге. Содан кейін судьяға іс келгеннен кейін оны қабылдау туралы, немесе бас тарту, немесе қайтару туралы шешім қабылдайды ғой. Сол кезінде ол сот қабылдаған жағдайда сот талқылауы болады бірінші. Іске дайындық. Сол дайындық барысында тараптардан сұрайды. Сізге қай тіл ыңғайлы? Қазақ тілі ме, немесе орыс тілі ме? Ондай жағдай болып жатқан жағдайда, егер арыз орыс тілінде тапсырылып, бірақ қазақ тілінде сөйлейтін, орысша жеткізе алмайтын жағдайда тараптардың келісімімен арыз жазып, жаңағы тілді өзгерту туралы қаулы шығаруға болады. Процестің басында ғана, иә? Иә, дайындық кезінде болады. Дайындық кезінде. Процесс басталып кеткен кезде ше? Иә, оған дейін міндетті түрде судья сұрайды тараптардан. Міндетті түрде ол бізде тіл мәселесі ең жаңағы назарға алынған жағдай, ең бірінші сол тілді шешіп алады. Кейде жағдайлар болады. Мемлекеттік тіл бір тарап мемлекеттік тілде сөйлесе, екінші тарап, мысалы, орыс тілінде сөйлейді, қазақша түсінбейді. Ондай жағдайларда біз аудармашыны тартамыз. Аудармашыны тарту арқылы жаңағы істі ең басты тіл сол арыз берген тілде судья сөйлеп істі жүргізеді, ал екінші жағындағы жауапкер жағы оған аудармашы талап етіп, сол аудармашы аударып береді істі. Талап иесі, арыз иесі қазақ тілінде арыз берді, іс қазақ тілінде мемлекеттік тілде жүріп жатыр, бірақ сотқа келген жандардың 99% орыс тілді.
Тіпті көші ресей елінің адамдары да болуы мүмкін. Осы жағдайда бұл сот процесіне қиындыға келмей ме? Барлық аудармашы арқылы жүзеге асама бұл процесс? Әрине. Сот дайындығы кезінде біз бірінші біліп аламыз, жаңағы айтып өткенде, қай тілде екенін. Сондықтан сосын аудармашыны, әрбір сот процесіне жеке-жеке аудармашыны тағайындаймыз уақытымен. Сол бойынша болады. Ондай жағдай бірақ сот процесінде көп кездеспейді. Қазіргі таңда қазақ тіліндегі жаңағы халықтың қазақ тілінде еркін сөйлеуі тек қана мына жаңағы заң өкілдерінің кейбір мемлекеттік органдардың орыс тілінде жаңағы представитель дейді ғой, солар орыс тілінде, иә, өкілдерінің орыс тілінде жаңағы жауап беріп, жауап беретін жағдайлар болып қалады. Ондай кезде біз аудармашыны жалдап солай жаңағы істі жүргіземіз. Бұл қазақ тілі мен орыс тіліне қатысты, мемлекеттік тілі мен орыс тілі. Енді шетел азаматтарына да қатысты істер түсіп жатады. Бұл тұрғыда бұл проблема қалай шешіледі? Егер ондай жағдай болған жоқ әлі, ағылшын тілінде түсетіндей, бірақ болып қалған жағдайда бізде... Дайын біз ба деген сұрақ туындайды? Судьялар оқуға түскен кезде үш тілде тапсырады, экзамен тапсырады, емтихан тапсырады үш тілде. Сол кезінде оларға міндеттеліп, яғни үш тілді де білуге. Бірақ ондай жағдай болмауына байланысты, егер болып қалған жағдайда іс қай тілде түсет, сол тілде жүргізуге міндетті судья. Және тараптарға аудармашы жаңағы тағайындалады. Арыз иесі ағылшын тілінде арыз беруі мүмкін. Кейін іс ағылшын тілінде. Міндетті түрде. Өйткені ол кісі, мысалы, ағылшын тілін білетін арызданушы, ол орыс тілін білмесе, қазақ тілін білмесе, тек ағылшын шетел азаматы болған жағдайда, ол іс әрине сол ағылшын тілінде өтуге міндетті. Ал енді біз ағылшын тілі туралы айтып отырмыз, өйткені бұл халықаралық тіл. Кез келген адам қазіргі уақытта заманға сай ағылшын тілін меңгеру керек деген талап қойылып отыр. Енді басқа тілде, Қытай тілінде арыз шағым түсті. Бұнда процесс, әрине бұл тәжірибеде болмаған шығар дегенмен, бұл тұрғыда бұл ағылшын тілінде өрбей ме, әлде керісінше мемлекеттік тілге аудармашы ұсынып отырасыздар ма? Процесс міндетті түрде сот жүйесінде мамандар Қытай тілін білуге міндетті емес, ол ешқандай халықаралық тіл емес. Осы жағдайды қалай шешесіздер? Ондай жағдай болған жоқ. Болған жағдайда сол мемлекеттік тілде немесе ресми орыс тілінде жүргізуге. Ең болмағанда халықаралық тілде дейсіз ғой, иә? Өйткені үш тілде сот жүйесіндегілер толық меңгерген деп. Енді қазақ тілі мемлекеттік тіл ретінде қолданылып отыр ғой бүгінгі таңда. Қандай заң нормаларымен реттеледі бұл? Қазақ тілі ең бірінші Қазақстан Республикасының конституциясына бағынады, 7-ші бабына сәйкес. Қазақстан Республикасының тіл туралы заңына, яғни сот жүйесі оның 13-ші бабына сәйкес, сот жүйесінде, яғни айта кетейін, Қазақстан Республикасының тіл туралы заңының 13-ші бабына сәйкес, сот ісі қазақ тілінде жүргізіледі, және ресми тіл орыс тілінде, арызданушы орыс тілінде болып жатса, орыс тілінде жүргізіледі деп көрсетілген. Және бізде сот жүйесінде Қазақстан Республикасының азаматтық іс жүргізу кодексіне байланысты, Қазақстан Республикасының қылмыстық іс жүргізу кодексі, әкімшілік іс жүргізу кодекстерінде белгіленген талаптар бойынша тіл қолданылады. Ал енді қазіргі уақытта осы сот жүйесіндегі мемлекеттік тілді насихаттау барысында қандай жұмыстар, шаралар жасалып жатыр? 2022 жылдың 23-ші желтоқсанда Астана қаласында Нәрікбаев атындағы Қазгюу университеті мен жоғарғы соты екеуі бірігіп үлкен конференция өткізген болатын. Құқық жүйесіндегі қазақ тілінің мәселелері және оның шешу жолдары деген атпен өткізген болатын. Ол жерге барлық бұл жалпы конференцияның мақсаты қазіргі таңдағы мемлекеттің тарапынан, мемлекеттік органдардың тарапынан мемлекеттік тілді насихаттау, барынша қолдану болып табылады. Бұл конференцияға Қазақстан Республикасының парламентінің сенат, мәжіліс депутаттары, ғылым және жоғарғы білім министрлігі, прокуратура, құқық қорғау органдары, ішкі істер, сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігі және жаңағы Қазгюу Әл-Фараби атындағы университетінің ректорлары барлығы 150 адам қатысқан болатын.
онлайн арқылы 300-ден аса адам қосылды. Бұл осындай ауқымды үлкен конференцияда айтылған қарар ол ең бірінші жағы қазақ тілінің мемлекеттік органдар арасындағы мемлекеттік органдар болсын, басқа да ұйымдармен болсын, сот жүйесіне келіп түсетін арыздардың, сот жүйесіне келіп түсетін хаттамалардың, хаттардың барлығының қазақ тілде 100% болуына жаңағы үгіт насихат ретінде жүргізілген болатын. Конференция қатысушылардың мемлекеттік тіл бойынша жаңағы ұсыныстар енгізген болатын. Ол ұсыныстардың бірі құқық қорғау органдарының полиция, тергеу, прокуратура, кіріс, қаржы мониторингі басшыларының барлығын әкімшілік хаттамаларды сотқа дейінгі жаңағы іс материалдарын дайындайды ғой, бізге арызданушының іс материалдарын дайындау барысында қазақ тілінде іс құжаттарын толтыруды соны басты мақсат етіп айтып өтті. Және сот құқық қорғау органдарының хат алмасулары, жаңағы органдар арасындағы хат алмасудың өзі 100%-ға жету керек деген ұсыныстар тастады. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының тіл туралы заңының әрбір Қазақстан азаматы қазақ тілін білу парызы деген сөзін міндетті деген сөзбен ауыстыруды ұсынды. Яғни Қазақстан Республикасының ол ұлт болып қалыптасуы үшін ол ең бірінші, ол тілін білу қажет, әрбір азамат. Сондықтан қазақ бола тұрып, барынша қазақша сөйлейтін болсақ, біз мемлекеттік тілімізді одан әрі дамып, одан әрі жаңағы 100%-ға жеткізуге атсалысар едік. Осындай ұсыныстар болған болатын конференция барысында. Жалпы мемлекеттік құқық жүйесіндегі осы мемлекеттік органдардың арасындағы айта кететін жағдай, бізге келіп түсетін жаңағы іс материалдарының арызданушының арыздану сотқа дейінгі сот ең соңғысы ғой, енді шешім шығаратын, осыған дейінгі жинақталатын тергеу органдарының жинақтайтын жаңағы заңгерлердің жаңағы өкілдердің беретін нотариус жаңағы қорғаушылардың беретін құжаттарының барлығын қазақшаландыру, қазақша егер олар толтырса, бізге келгенде ары қарай да қазақша көрбейді ол. Егер де сол жерден бастап алсақ, фундаменті ретінде қолданатын болсақ, бастапқы сол органдармен, ол ары қарай да қазақша болады. Егер қазақ тілін меңгерген болса тараптар. Сол сияқты жаңағы жағдайлар, мәселелер қолданған болатын. Осы жерде сөзіңізді бөлейін, Айгерім Әмірбайқызы, сіз жоғарыда айтып өттіңіз, өте дұрыс. Әрбір іс нотариустың алдынан өтетін құжат, қорғаушының алдынан, бұл жерде ішкі істер саласы арқылы прокуратураға барады. Сіздер ең соңғы инстанциясыздар ғой. Осы төрт әрге бармайық, төрт бөліктің ішінде қайсы толық болмаса да қазақшалануға жақын деп айта аласыз осы инстанциялардың ішінде? Қазақшалануға жақын дегенде бізде егерде қай органға барса да тұрғынның өзі, арызданушының өзі қай тілде жүгінеді, негізі сол тіл бойынша. Көбінде біз бұл сұрақты қойып отырған себебі, мысалы нотариустың алдына баратын болса, оларда арнайы жасалған үлгі болады, олай шаблон, иә? Олардың барлығы орыс тілінде жасалады. Бізден сұрамайды, біз өзіміздің құжатымызды жеке құжатымызды береміз, бізге сол шаблонға салып, қажет дүниелердің, келісім шарттардың барлығын сол орыс тілінде шығарып береді. Олар үшін бұл бір дағдыға айналған сияқты. Осы тұрғыда не айтасың? Мысалы, нотариустың жұмыстары, мен әлі айта алар едім, 70-80% орыс тілінде өрбиді деп. Иә. Осындай жағдайлар болды. Кеше біздің өзіміздің 3-ші сотымызда, Ақтөбе қаласының 3-ші сотында маусым айында дөңгелек үстел өткізген болатынбыз. Осы конференцияны насихаттау, мемлекеттік органдарды жинап Ақтөбе қаласындағы дөңгелек үстел өткізген болатынбыз. Сол кезінде осы мәселе көтерілді. Прокуратура мамандарының арасынан мамандар айтқан болатын, қазіргі кезде дайын үлгілері бар, сол үлгі ыңғайлы болғандықтан сонымен жібере салады. Иә, жібере салады. Сондықтан соның ең бірінші соның жаңағы алдын алуымыз керек. Неге сол үлгілерді қазақшалап өзгертпеске, қазақша аударып, қазақша дайындап қойсақ, мысалы халық қай тілде келеді бізге, сол тілде жаңағы беретіндей қылып сондай жағдайлар болды. Сол жаңағы біздің дөңгелек үстелдің қорытындысында айтқан болатынбыз, сол нотариустер әртүрлі мемлекеттік органдардан келді, айттық, үлгілерді қазақшаландыруға баса назар аударайық.
сол кезде бізде жаңағы барлығы қазақша болады. Бізде мынандай жағдай болады. Сотқа келген кезде арызданушы қазақ тілінде береді, бірақ іс материалдары орысша жасақталған. Жаңа сіз айтқандай, нотариус болсын, тергеу ісі бойынша болсын, барлығы орысша жасақталған. Бізге дайындық кезінде, біз іс материалдарын ашып қараған кезде, арыз беруші сот тілі қазақша, материалдар орысша болып келеді. Кім аударады оны? Оны біз аударамыз. Оны бізге аударуға тура келеді. Бұл қате емес па? Бұл сол тергеуші өзінің орыс тілінде жазған құжатын, немесе нотариус қазақ тілінде аударып жіберу қажет емес пе? Иә, негізі қажет қой. Ол енді ол іс тапсырылып тұр оған дейін. Оған енді біздің белгілі бір жаңағы мерзімдеріміз бар ғой қарайтын. Оны қайта жолдап олай жасай алмаймыз біз. Бізге келгеннен кейін біз оны өзіміз аударамыз. Ал егер мындай жағдай болады, сот дайындығы кезіндегі барлық құжаттар орыс тілінде келген, біз оны аударамыз өзіміз, аударуға міндеттіміз. Ал егер сот талқылауына кетіп қалған кезде, жаңа дайындық барысынан, сатысынан кейінгі сот процесі болатын кезде, жаңадан әкелінген құжаттар болса, орыс тілінде, өзге тілде болса, ол кезінде әкелген тарап өзі аударып беруге, немесе аудармашы жалдап, қайтадан оны жасатуға міндеттенеді. Сонда бізде қағида бар. Бұл бір жерде заң жүзінде жазылған, айтылған ба? Жазылған, иә. Өйткені менің тағы да айтқым келіп отырғаным, мысалы мен жақында ғана сенім хат алдым өзіме. Сол кезде бұл сенім хатты нотариус ештеңеден сізге қазақ тілінде ме, орыс тілінде ме қажет емес деп сұраған жоқ. Бұл сенім хатты маған бірден орыс тілінде берді. Яғни арнай жасалған шаблон, жаңа біз айтып отырған үлгі бойынша. Сондықтан бұл жүйені де біз бір тәртіпке келтіруіміз керек сияқты. Ал қорғаушыларымыздың неше пайызы қазіргі уақытта қазақ тілінде толыққанды өз жұмыстарын жасай алады деп айта аламыз? Қорғаушыларды былай айтатын болсақ, жалпы қазіргі таңда қазақша, орысша жақсы меңгерген мамандар, жақсы меңгерген, жаңағы сіз айтқандай, тек жаңағы дайын үлгі бойынша жіберетін болмаса, негізі ауыз екі сөзге келгенде, жақсы сот процесінде байқап жүрміз, қазақшаны да, орысшаны да жақсы меңгерген, жақсы білет. Көбінесе сондай жағдай. Енді осы Ақтөбе қаласының нөмір 3-ші сотына келіп түскен талап арыздардың алдыңғы жылмен салыстырғанда қандай күйі деген сұрақ туындайды? Ақтөбе қаласының 3-ші сотының 2022 жылдың 1-ші жарты жылдығымен салыстырғанда 2022 жылы 3043 арыз түссе жалпы сот жүйесіне, оның 776-сы ғана қазақ тілінде, қалған 2267 данасы ол орыс тілінде түскен болатын. Яғни бұл 100%-дің 34,2% ғана қазақ тілінде түскен деп есептеледі. Ал қазіргі осы ағымдағы жылдағы 2023 жылдың жарты жылдығын есептейтін болсақ, 3288 арыз түссе, оның 833-і қазақ тілінде, 2555 данасы орыс тілінде. Яғни бұл жерде орыс тілінің басымдылығын көрсетіп тұр. Не себеп деп ойлайсыз? Ол әрине... Сол 2500 арызды беріп отырған арыз иелерінің 70% міндетті түрде өзіміздің қарагөз қандастарымыз ғой, шын айту керек. Не себепті? Не себепті дегенде бұл кезде, яғни ол орыс халықтың орыс тілін көбірек меңгеруі бұл жерде. Өйткені біз айттық қой, қазақ тіліндегі қазақ тілін меңгерген болса, ол қазақша беріп, әрі қарай сот процесін қазақша алып өте алар еді. Ал бұл жерде олай емес, орыс тілінде оларға жеңілерек, оңайырақ сөйлегенде, немесе орысша оқыған болар. Жалпы бізге келетін, жаңағы 50-50 деп алсақ, тұрғындарды 50% деп алсақ, тұрғындардың өздері жаңағы орыс тілін жетік меңгерген, орыс тілінде ыңғайлы оларға солай тапсырады. Екінші мәселе ол жаңағы мемлекеттік органдар. Мемлекеттік органдар тарапынан да бізге арыздар түсіп жатады ғой. Мемлекеттік органдар арасынан хат алмасулар түседі. Барлығы ол осы жаңа конференцияның өткенінің мақсаты да сол ғой. Ол тұрғындарға біз үгіт насихат жүргіземіз, телерадиолардан айтамыз, дөңгелек үстелдер, семинарлар, кездесулер өткіземіз. Ал ең бірінші ол халыққа айтпастан бұрын біз мемлекеттік органдар ретінде өзімізді реттеп алуымыз қажет. Соның жаңағы сол мақсатта өткізілген конференция бұл. Яғни жаңағы үгіт насихат ретінде Қазақстан Республикасының халқына көбірек жаңағы мемлекеттік тілді қолданайық,
мемлекеттік тілде хат алмасуларды жасайық, жағдай шешімдерінің бірі сол жаңағы дайын үлгілерді, мысалы, қазақшаландырып, соның өзі бір тала шешім. Ол әрбір заң өкілі болсын, сотқа келіп сетін. Заң өкілі болсын, құқық қорғау органының жағы қызметкерлері болсын, олар міндетті түрде, былайша айтқанда, қазақша орысша тілді жетік меңгереді. Жұмысқа кірместен бұрын олар біліп, сондай жаңағы емтихандардан өтеді. Көбісі білет деген ойдамын, білет негізі. Соның неге қазақ мемлекет тілінде, мемлекеттік тілде тапсырмасқа деген осындай үгіт насихат жолдаңыз керек? Бұл жерде мынандай проблема бар шығар. Мысалға, несие алып рәсімдеген тұста көбі біз келісім шартты орыс тілінде аламыз. Егер қазақ тілінде алатын болсақ, бұл аударма болады да, аударма өте қиынға соғады, түсініксіз болады. Мүмкін жаңағы айыптау қорытындысымен танысады тергеушімен бірге. Бұлардың барлығы қазақ тілінде болса, мүмкін терминдер әлі күнге дейін соңына дейін қазақша аударылмаған шығар. Мүмкін барлығы бәрі орысша жазылып кейін қазақша аударылатын болғасын түсініксіздеу бола ма? Мұндай проблема жоқ па? Ондай проблемалар болған жоқ негізі, бірақ мына қазіргі жастар маман иелері қазіргі мемлекеттік орган. Бірден істі тергеушілер қазақ тілінде жүргізе алады. Жүргізе алады, әрине. Өйткені мына заң саласында біз тәуелсіздікті алғаннан бастап заң саласы қазақша жаңағы кодекстеріміз болсын, заңдарымыз болсын, қазақ тілінде аударылып жасақталды ғой. Соның қазіргі жастарды айтайыншы, жастарды қазіргі маман иелері қазақ тілді оқығандықтан, қазақ тілінен білім алғандықтан, олар жаңағы заңгердің қазақ тілінде жазылғанын түсінеді. Оның бір дәлелі менің өзім, мысалы, өзімді айтсам болады. Мен өзім құқықтану мамандығын бітірдім қазақша, барлық жаңағы кодекстерді оқыдық, заңдарды оқыдық, ол бойынша емтихан тапсырдық. Мен ол тілді, ол кодексті қазақшаны оққан кезде мен оны түсінемін терминді. Ал ол түсінбейді деген жағдай ол болады орыс тілінде оққан кісілер көбінесе қазақтың орысша сөздерін оймен аударады дейсіз ғой қазақша. Олай болса эфирдегі уақытымыз шектеулі, өкінішке орай әңгімеңізге рахмет. Әрине 30% өкінішке орай әлі де аздық етеді, сондықтан мемлекеттік тілде жүргізілетін істердің алдағы уақытта 50-60-70%-ға дейін өсетіне біз шүбә келтірмейміз. Дегенмен сіз сияқты қазақ тілін толық меңгерген жас кадрлар осы сот саласында, ішкі істер саласында көбірек толуы қажет деп ойлаймын. Әңгімеңізге рахмет, құрметті көрермендер. Осымен біздің бүгінгі сұхбатымыз аяқталды. Эфирде жүздескенше сау саламатта болыңыздар.